Жол көлік оқиғаларының алдын алу және бақылау. Өңірде фото, бейне тіркеу кешендері жоқ жерлерде көмектесетін жаңа әдіске қосылды. Жасырын патруль деп аталатын бұл жоба енді жол ережесін бұзған үшін жедел түрде анықтап жауапкершілікке тартуға мүмкіндік береді. Енді Қостанайда жаяу жүргіншілерді өткізбейтін жүргізушілерді анықтайтын жасырын патрульдеу жұмыс жасайды. Бұл одан бөлек жол қозғалысының басқа да өрескел бұзушылықтарын анықтауға мүмкіндік береді. Жасырын патрульдеу маусым айының басында іске қосылған. Себебі жыл басынан бергі көрсеткішке сүйенсек, 67 көлік оқиғасы орын алған. Оның 50%-нан астамы жаяу жүргіншілерді қағып кетумен байланысты. Ал енді өзгеріске сәйкес, алғашқы 2 күннің өзінде жаяу жүргіншілерді өткізбеген 20-дан астам жүргізуші жауапқа тартылған. Жол көлік оқиғасының жиілеп, соң өкінішті жағдайларға апарып жатқаны рас. Мұның салдарынан көрсеткіштің артуы тәртіп сақшыларын жақсы біледі. Сол үшін осындай жаңа әдіс іске қосылды. Бұл полиция қызметкері оқиға кезінде болмаса да, оның тұрақты қатысуының әсерін жасауды қамтамасыз етеді. Өзгертілген тәсіл жасырын түрде болғанымен нормативті актілерге толығымен сәйкес келеді. Патрульдік автомобильдерде көзге түсерлік элементтер алынып тасталды. Есесіне сурет, бейне жасаушы құралдар көліктің ішіне енгізілген. Тәртіп сақшылары өздеріне бекітілген көше бойынша кестеге сәйкес бақылап жүре береді. Ал түсіріліп алынған фото немесе бейне жақын маңдағы жол полициясына жіберіледі. В данном случае он стоит встречная цель, определяет скорость движения, сколько едет патруль, какой скорость, время, дата. Патрульный автомобиль уже оборудованный специальной цитографической схемой. Бұл патрульда автомобиль толық жасақталған. Алайда тұрғындармен бейтарап қарым-қатынасқа түспейді. Тек қана жол полициясына дәлел айғақ ретінде жеткізеді. Қажетті құжаттар тізімін тіркеу әрине тәртіп сақшыларының өз міндеті болып қала бермек. Жасырын патрульді іске қосқалы 250 өрескел бұзушылық әрекеттері анықталды. Өкінішке орай, бұзушылық әрекеттерінің біраз бөлігі жаяу жүргіншіні өткізбеумен шектелмейді. Нақты айтар болсақ, жылдамдықты арттыру және жол белгілерін ескермеу де бар. Қостанай облыстық полиция департаменті бұл әдісті жандандыру мақсатында IT саласының қызметкерлерін тарту жұмыстарын ұйымдастыруда. Әлия Құлтанова және Темірлан Жамбылов, Қостанай телеарнасы.